12 миллион 30 мыңнан астам қазақстандық сайлаушы конституциялық құқығын іске асыра алады. Бұл мақсатта республикада және шет елдерде 10200-ден астам дауыс беру учаскесі ашылды. Сайлау учаскелерінің жұмысына ұзын саны 86440 комиссия мүшесі жауапты. Саяси маңызы зор науқанды мінсіз атқару дәл осы комиссия мүшелеріне артылған міндет. Маңызды күнге дайындық қалай жүргізілді, әріптесім Бақыт Топтаеваның материалынан білейік. Бұл жолғы сайлауда кандидат саны көп болғандықтан бюллетен саны да аз емес. Астана, Алматы және Шымкент шаһарларында бір сайлаушыға 4, ал өзге өңірлерде 5 бірдей дауыс беру парағы табысталады. Күн ұзақ дауыс берушілерді тіркей отырып, әрі түрлі түсті бюллетенді шатастырмай үлестіру үлкен жидихат пен мұқияттылықты қажет етеді. Дайындық мәселесіне келгенде Орталық сайлау комиссиясы бұл жолы тың әдісті қолданды. Ол іскерлік семинар тренингтер. Қызылорда қаласындағы Қорқыт Ата университетінің заң факультетінде оқитын студенттерде тренингке жұмылдырылды. Олар өңірдегі учаскелік комиссия мүшелерінің алдында осы сияқты сайлау күні болуы мүмкін жағдайларды бейнелеп көрсетті. Міне байқаушылар, міне комиссия мүшелері. Мына списоктан қазір мен есімімді тауып, маған бюллетен беретін болады. Сіз списокқа қол қойсаңыз. Құрметті сайлаушы, сайлау учаскесіне кіруге байқаушылардан бөлек адамдарға бейне және аудио құралдарын қолдануға рұқсат етілмеген. Сондықтан бейне және аудио құралдарды тоқтатып, өз дауысыңызды берсеңіз. Егер осы бейне материалды әлеуметтік желіге жариялайтын болсаңыз, жауапкершілікке тартыласыз. Көрнекті мысалды негізге ала отырып, комиссия төрайымы рөліндегі студент жасаған ескертудің дұрыс-бұрыстығын Орталық сайлау комиссиясының мүшесі көпшілікке тәптіштеп талдап берді. Міндетті түрде заңның талаптарына сілтеме жасауларын керек. Бізде әкімшілік кодекс бар, құқық бұзушылық туралы, сол кодексте бізде 79-шы бап бар. Ол жерде адамның өзінің рұқсатынсыз ол туралы оның бейнесін, егер ол кісі қайтыс болса, туғандарының рұқсатынсыз түсіруге болмайды. Ол үшін егер түсіріп жатса, 10 айлық есептік көрсеткіш, яғни 34500 теңге айыппұл салынады. Осылайша болашақ заңгерлер бір жағынан саяси процестерге машықтанса, екінші жағынан сценарий бойынша жіберген қателіктер комиссия мүшелеріне сабақ болады. Жалпы Орталық сайлау комиссиясы осы тәрізді 400-дей кейс әзірлеген. Менің айтайын дегенім, жаңа айттым ғой, тағы қайталайын. Заңды қатаң сақтауымыз керек. Тек заңға сүйене отыра жасайтын болсақ, ертең шындық, әділдік сіздерде болады, бізде болады. Еліміздің 17 облысы мен республикалық маңызы бар 3 қалаға арнайы барған құзырлы орган мүшелері әр учаскенің сақадай сай болуын қадағалады. Жалпы осы сияқты 9 мыңның үстінен семинар өткізіліп, жергілікті мүшелердің білімдері жетілдірілді. Аймақтардағы тілшілердің көмегімен Бақыт Топтаева, Ернар Нысанбай, Хабар 24.